18:30 эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеш, хәзер болашақ темалар хақында қысқаша. Дүртінші күн тұтас қар яуа. Енді бесполезно, ни одной земли не чистили. Қар күрттері шистартылмаған соқмақлар, йорт төбелері һәм яртышар метрлі боз сіңгілері хақында Гүзәл Әлімова. Татарстан мүфтие ни үшін журналистларны шәй табынына жиды? Потому что шундай проблема, түрлі-түрлі проблемалар боларга мүмкін. Ғалиев мәшетінен Руслан Сундинов. Екі күн дәвамында олар мына шушындай өзгерішлі машина ясарға тиеш. Чемпионат мира лагерге тырышабыз. World Skills чемпионатында қатнашушы яш ұсталарының бірінен іші өтеуін Фәйрузия Мәжитова көрді. Владимир Путин келесі президент сайлауларына өз кандидатурасын шығарашақ. Бұл хақта ол бір сағат әлік Түбән Новгородта газ зауыды қызметкерлері білен ұшырашуда хабар етті. Хайыр, мұндай бұл сұрауны аңа Мәскеуде Доброволец России форумында да берген еділер. Ел башлығы қорар яқын арада қабыл етілешек деген еді. Келесі ел Россиде волонтерлар елі болашақ. Форумда қатнашқан Татарстан волонтерлары бұл хабарына шатланып қабыл етті. Республикаға нендей оңыштар білен қайттылар? Соң толыра Лайсан Сабирова. Скажите, пожалуйста, вы будете принимать участие в выборах? Мүгайын бұл сынғы бірнеше ой дауымында саяси майданда бидакті Россия үшінде ең қызық сындырған сұрауларының бірсідір. Түрліші қонақлар Владимир Путин бұл сұрауға жауапны нехайт форум уақытында әйтір деп форозлаған еді. Это всегда для любого человека. Бұл хар кіші үшін жауаплы қорар, шүнке оны қабыл етуге ел қолқының тұрмыш сифатын яқшырту, еліні күшілі ету, оның именлігін тәбін ету, келешекке ұмтылу әтергіз бола. Бұл мақсатларға кішілер ұшанған қам құпланған ұшырақтағына ерешіп бола. Владимир Путин бұл қорарыны яқын арада қабыл етешегі қоқында білдірді, әмінді шуннан сың Түбән Новгородта ұзған газ автозаводы қызматкерлері білен ұшырашуда сайлауларда қатнашашағы қоқында хабар етті. Мұның қоқында иғлан ету үшін әйбәтірек ұрын қам сәбәп юк, ердемегіз үшін рахмет. Президент вазифасына өз кандидатурымны шығарашақмын, дейді Владимир Путин. Әзал, газ сіздің үшін деп үш тапқыр күшкірді. Президенттің қорарын құплай ұшақлары тұрында Мәскеуде волонтерлар да білдірген еді. Әуіл ісі келесі ел Россияда волонтерлар елі етіп иғлан етілу хақында хабар етті. Елде волонтерлы қаракетіне иқтибар шунды юғары дәрежеге көтерілуі қуандыра. Демек волонтерлар көбірек ердемге шана ала. Татарстанда форумда 20 кіші тәкдім етті. Әулар зур спорт шараларында, социал проектларда тәжірибе топлаған Татарстанның 50 мінлік волонтерлық қаракетін. Республикада қазір 900-ләп шундай бірлік ішлем. Форум қысаларында Россия конкурсына нәтиже ясалды. Тібәк волонтерлық өзәгі номинациясында біздікілер жеңуші. Бұл Россияда ең дәрежелі конкурс ол өз тілегі білен түрлі ішлерді ердем көрсеткен кішілердің елық ішіне нәтиже ясаған бірден бір бәйге. Мұнан тыш татарстандылар муниципаль волонтер өзәгі, медик волонтерлар һәм тібәк экология штабы номинацияларында лауреат есімдері білән қойтан. Лейсан Сабирова, Марат Зайдуллин, ИАН ғасыр каналы. Олимпиадаға барғамы, әлейінді баш тартырғамы Россия спортшылары алдында қазір шундай сұрау тұра. Халықара Олимпия комитеті шығарған қорар көплеріні аптырашта қалдырды. Оның негізінде Россия спортшылары ярышта бары Олимпия байрағы білен шығышта сөйлешеді, гимн һәм илні тәқдим етулер болмай. Ойындарда бары тек допингтан шиста болған спортшылар қатнашырға құқықлы. Елдің спорт министрі Виталий Мутко ғұмырлікке әлігі ярыштарға кіруден шектелді. Қазір ісе ең жоғары дәрежелерде Россияның Пхенчань ойындарында қатнашуы хәл етілуге тиіш. Біз хеш шексіз олимпиадада қатнашырға тиішбіз, чүнкі біз ең яқшылар, бұл шыннан да шулай. Саяси қарарлар арқасында ғади спортшылар зиян көруге тиіш түгіл. Спорт бірінші орында тұрырға, ә саясат һәм башқа әйберлер артқа шегінерге тиіш. Мен өзім байкотқа қарсы, чүнкі менің фикірім бойынша ол байкот бізге бір нәрсе бермейді, нәрсе бере алады. Байкоттар болды, олимпиада байкоттары, Мәскеу олимпиадасын көп елдер байкот жасады. Андары 84-ші жылғы Лос-Анджелесқа біздің үйдаған біздің дост елдер бармадылар. Аннан да бірінде пайда көрмедік біз. Мәскеу Қазан арасын Дмитрий Медведев тез жүрішілі магистральда ұзды дұрыс, әлігі ол бары виртуал түсті. Рүстем Миніханов үші тәгірмәшілі велосипедқа отыра. Бүгін Россия башқаласында құрқынышсызлық әм сифатлы юллар форум өтті. Онда Татарстан президенті Рүстем Миніханов тапатнаша. Әлігі шара алдыннан хүкімет рейсі Россия транспорты көргәзмесінде қорады. Онда Дмитрий Медведев тез жүрішілі магистральның виртуал вагонына отырттылар. Хәмі Татарстандағы ел әйләнәсі жүріп бұла тұрған 80 шақырым велосипед юллары мақсус мобил қошымта прокатқа алу мүмкіндіктері хақында да сөйледілер.
Татарстанның өзінде бүкіннәрді әлі велосипедқа ұтыра тұрған түгіл, республикада 4-ші күн тұташ қор яуа, юлларда бұзлауы, қор күртлері үрт түбәлерінде енді ертішар метр ұзынлықтағы бұз сүнгілері де қосыл болған. Әлі республиканың барлық шәрлерінде де бір түрлі дерлік. Коммуналь қызметлер мұндай шортларда нешегірек үшлейсің. Қолық нәрседен зорлана, хабаршыларымыз бүгін урамнарға юл алды. С колясками заходит и просто заходит, все в порядке. Эшмекерлер де крекке тұтынған директор да ол кивеші де ишы қолды жиештіруші да. Любов Данилова клиентларын босқыштан ұқойғырта. Вот 4 дня идет. 4 күннен берлі қор яуа, 4-ші күн ши стартабыз. Әлі бұлай шаққына, ертәке шығарға тұры келе. Қыш башланғанға әлі 5-6 күнгіне әқой бір дертларының қиығынан енді яртышар метр ұзындықтағы бұз сүңгілері осылынып түшкен. Бұл бигерек те ауыш түбелерге қос. Қазанда анды ертлар жетерлік, 3000-ге яқын. Бары бір енді балалар шауап жүрелер, балы башларын атырса ебір. Енді, құрқыныш. Бұл ертта тұрам, бұл бет мұнда магазиндар. Білмеймін анық кем қараға тиістір. Шулай да бүгін башқалада ерт түбелерін шестартырға шықтылар. Приоритеті делаем там. Бірінші сиратта қорқыныш янаған жәуілер соқмақлары өтетірген ерт түбәлерін шестартабыз. Барсына да бір вақытта тұтынып болмай, біздің райындағына да 377 ертінің 300-і ауыш түбәлі. Кішілер ек, айдайыз, башлағыз. Бригадаларында 3 кіші күніне 4-5 ерт түбәсін шестарталар үстен түшілген қорда әлі еткіне қойыла. Әлі, пока бүгін үнгі күндәлі складируйтеді, әлі қор шығару жоқ. Бесполезно там, ни одной зимы не чистили. Жеулелер сукмағы қолмаған Қазанның индустриаль һәм социалистик урамнарындағылар хәзір машина юлынан ерей. Қоя көресі мұна тротуар, мен көрмейм. Қазанда бұйыл іші оларын 166 бірәмлік техника шестарта тағын шуның қадар болса да қымаш ауламай дейлер. Шынки жиештұрушылар жетмей, ертенгі 4-тен тұтын соларда үлгірмейлер. Норматив бойынша қорасаң, 7 ізләп кіші керек. Есть дворники, которые работают за пятерых. 5 кіші орынына үшеуші дворниклар бар, оларының қызмет қоқлары 25-30 мүн тирәсі шыға. Өз нормасыңын әштесе, ақшалары көпті өгіл. Ауыр, физик қызмет, келуші жоқ. Шестартылмаған юллардан түбен камыда да зорланалар. Урамнарда бытқа, ертеңгіне де 8 авария тіркелі. Тяжело, особенно по дворам, там вообще не чищено. Сегодня ночью работал. Бүгін түнлі болған барлық техника ішледі. Линияға шоткылы 10 коммуналь машина, 3 грейдерны шығардық. Тоқталышылар, жеулер сұқымақлары борсында шестартылар, ертең олтыға қадар. Республикада юлда тайып еғіліп, зиян көрушілер де бар. Ғарша табиплар, әлі мұражағат етушілер көп төгіл дейсе де, бәхітсіздікнің бір ұшырағы Шалдыда тіркелген. Бассейннан қайтып келуші 10 яшлі қыз еғіліп, аяғы трамвай астына кіре. Табанының бір ілішін кеселер. Были вызваны необходимые. Профильные специалисты. Барлық білгішлеріні шоқырттық, балаға тиешілі ердем көрсетілді. Сәлеметлігіне қазір қорқыны шионамай. Біз аны реанимациядан палатыға көшірдік. Қыз тойып еғылған ма, әлі бошқа сәбәп ма, қазір текшушілер ошықлай ашақ. Гүзел Әлімова, Марат Зайдулин, Илшат Аюпов, Альберт Шафигулин, Яңағы Сыр каналы. Татар халқының өзіңін һәм өзіншелігін сақтап қалу жөніндегі дәулет программасын финансылауына 24 миллионға арттырашақлар. Әлеге қорарына Татарстан премьер-министрі Алексей Писошин имзалады. Милли қиметлерінің өстіру үшін 2017 жыл бюджетіне 26 миллион сум салу планлаштырылған болса, ол 36 миллионға қадар арттырылған. Келесі жылға 33 миллионнан 42 миллионға қадар артқан. 2019-ға есе программаға 31 миллион сум бөліп беруге есептейлер. Әлеге программа салаларында Татарстан Фәннәр академиясы, Татар онлайн энциклопедиясы һәм Татарика интернет порталы контентын эшләргә тиеш була. Бу шетелдә яшәүче татарларга тарих буенча һәм мәдәниятне, милли гореф-гадәтләрне саклап калу юнәлешендә кулланмада булачак. Татар тілін сақтап қалу үшін күшімізден келгенін істейік біз. Бүгін мүфти Камил Хазрат Самиғұлин бүгін журналистлар білен ұшырашуда шулай деп білдірді. Аллах юртларында уағыздарда бары тек татар тілінде алып барылашақ. Шей табына артында мүфти тағын нинди темаларын көтерді сын толырақ Руслан Хысынұлдинов. Татарстан мүфтиі Камил Хазрат Самиғұлиннің журналистлар білен Ғалиев мәшітінде ұшырашуы бір де ұшырақлы түгіл 2017 жыл ақырына яқынлаша, демек нәтижелер ясар уақыт жеткен деген сөз. Қызықлы етеге шондай фикірлері бар. Камил Хазрат Самиғұлинға қалам иелерінің сұраулары шақты жиылған алар мүфтиге бір-бір артлы яңғырап қана тұра. Қазіргі уақытта Татарстанда 1500 мәшіт бар. Статистика бойынша 2 атнаға бір Аллах юрты ашыла. Бүгін мүфти ең актив районларын атады. Балташ районы, олар бие әйбәт ішілелер. Мәселен, Балташ районында балалар сабан той ұғыза, анан соң бек матур мәуретлер өткерелер. Шаллы болсын, арша болсын. Спорт түрлерінен күрәш хоккейіні өзете Татарстан спортшыларының оңышларын дайыми көзете Қазанның Рубин футбол командасы ойыншысы Гек Денис Карадениз ярдәмі білән Биектауда түзілуші ғибәтхана ашылышына да қайтмақшы. Келесі ылға планнар зордан. Яңа елі бізіні Мәрджәнеге бағышларбыз, иншалла Мәрджәне хазіратыбызның елі болашақ.
шул несбеттен куп шаралар көтеле, конференциялар, анан сон федеральный кереш, мэрджаник кубагына. Бірінші орынға хажға юллама берілешек. Әйяңа айылдан Татарстанның 10 мәшітіндә татар тілін үйрету бойынша 3 айлық курсларда ашылашақ. Руслан Сундинов, Ильшат Мухаммедов, Яңағасыр каналы. Һәм менә яңа гына килеп ирешкән мәгълүмәт, Россия җитәкчелеге спортчыларга Олимпия уеннарында катнашуны тыймаенча калар нейтраль статуста чыгыш ясый алачак дигән президент Владимир Путин. Бу хакта Интерфакс хәбәр итте. Татар теле мәсьәләсе Григорий Явлинский белән очрашуда да күтәрелде. Яблоко партиясе рәисе бүген Татарстанга эш сәфәре белән килде һәм журналистлар белән дә очрашты. Сайлау алды программасында икътисадка урын бирмәкче. Әйтик, ул салымнарның 60% түбе һәм муниципалитетларда калдыру яклы. Явлинский татар телен укыту турында ни уйлыйсың очрашудан? Айзар Шаймарданов. Татарстан важная часть России, очень важная. Татарстан илдә айрым урын алып тора, әмма бүген Россия унитар дәүләткә үрелде. Федерализм кирәк. Григорий Явлинский сүзен шуннан башлады. Ул тәкъдим иткән юл салымнар Мәскәүгә генә китергә тиеш түгел, төбәкләрдә калдырырга кирәк. Распределение должно быть. Солымдардың 33% федераль үзәктә, икенче 33% төбәкләрдә һәм тагын 33% муниципалитетларда калырга тиеш. Ә бүген исә солымдардың күпчелеге федераль үзәккә китеп бара. Залда журналистларны башка сорауларда кызыксындыра айыру өчен милли мәсьәләләр, Яблоко партиясе рәисеннән татар теле турында да сорадылар. Мәктәпләрдә ул мәҗбүри укытылырга тиеш ди. Кто-то не хочет изучать. Әгәр татар телен ихтияри итеп укытуга күчерәләр икән, димәк, математика, биология, тарихны да ирекле укытырга калдырырга була. Була бит ул гомумән бер нәрсә укырга теләми. Мондый сәясәт нәрсәгә китереп җиткерер соң? Минем фикерем күршеңнең телен белергә кирәк. Татарстанның үсеше турында Явлинский уңай фикердә. Бу хакта ул соңрак безгә аерым сөйләде. Мне нравится Казань. Россия буйлап күп йөрдем. Казан бик мөһим искиткеч шәһәр. Минем киләчәк нинди булырга тиеш дигән блокта Казан үрнәк булып тора. Григорий Явлинский моңа кадәр инде 2 тапкыр президентлыкка барган иде, әмма берсендә дә 10% тавыш җыймады. Өченчесендә исә теркәлә алмады. Монысы исә 4-нчесе. Григорий Явлинскийның бу Татарстаннар белән президент сайлау алды кысаларында соңгы очрашуы булмаска охшый, чөнки Яблоко партиясе җиңү булмаса да, республикада эшне көчәйтергә җыена һәм саллыгына процентларга өмет итә. Ким дигәндә 10%-ка. Айзар Шаймарданов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Коррупция ул вирус, ришвәтчелек төрмәгә турыдан-туры юл. Бүген Казан Кремлендә коррупциягә каршы иҗади эшләр конкурсына йомгак ясадылар. Оештыручылар 900 рәсем һәм инша кабул итә. Вакытлы матбугатта дөнья күргән мәкаләләр һәм сюжетларның саны 250-гә җиткән. Бүләкләнүчеләр арасында мәктәп укучыларыннан алып, тәҗрибәле журналистларга кадәр бар. Җиңүчеләр арасында безнең хезмәттәшләребез 7 дней тапшыруы корреспонденты Сергей Темляков, Татарстан без коррупции тапшыруы алып баручысы Гөлнара Тимуршина. Булгар радиосының яңалықтар мұхарирі Камиля Шахабиева да зор оңышқа еріше жеңушілерге диплом һәм әлбәттә ақшалата бүләк тапшырылды. Тимирдан үз ирешле машина, поезд моделі, қотлаулы детальләрі. Бұларына еш хынырчыларға 2 күн ішінде яса бітіру шарты. Бүгін Қозан ермінкәсінде WorldSkills іші хынырларына популярлаштыру чемпионатының түбәк етабы башланды. Онда Шаллы, Әлмәт, Линнагорск, Бүгілмә шәһәрләрінің күлиет, техникум студентлары қотнаша. Оларына жүри 5 юнәліш бойынша сыны, машина қадар машинана неші кетіп, 2 күн ішінде жиі бұлуын Фәйрүзә Мәжитова өзі көрді. Уларында ут уйнай, тимерне ничек кирәк шулай ябыштыралар. Аларында бөтен кирәк ярак һәм эш коралы. Чемпионат биремен үтәү өчен белем дә, тәҗрибә дә, тизлек тә сорала. Бу иң авыр компетенцияләрнең берсе. Җитештерүдә күмәк эш дип атала. Монда бар да заводтагыча 8 сәгатьлек эш көне, аның дәвамында эш урынын ташлап китәргә ярамый. Катнашучылар 2 көн эчендә менә шушындый үз йөрешле, ул белән идарә ителә торган машина ясарга тиеш. 5 команда 5 төрле машина җыячак. Модель һәм проекты алдан уйланган. Ә детальләрен әзерләп алып килергә ярамый. Монда җыю шарт. Катнашучылар баш күтәрми эшли. Бирелгән вакытка сыйышырга кирәк. Максатлары зурдан. Бу елны чемпионат мира дәгергә тырышабыз. Шамил Хакимов чемпионатта 3-нче ел рәттән катнаша. Быел исә команда составында. 3 иптәшенең 2-се төп биремне үтәгәндә ул сызымын сызып, әлеге гигант машинада тимердән моңарчы күрмәгән ят деталь ясарга тиеш. Чемпионат барышында мөгаллимнәре белән киңәшү дә тыела. Командаларда бер электрик килә, бер сварщик килә, һәм бер токар станочник килә. Алар бу 3 көн дәвамында һәрберсе үз эше буенча эшли, һәм бергә җыелышып, әзер әйбер көтелә. 5 компетенция, 5 зал, ярыш 8 декабрьгә кадәр бара. Анда җиңүчеләр чемпионатның Россия сайлап алу этабында үз көчләрен сынап карыячак. Фәйрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін игілікті қозан форумы старталды. Россияның 22 түбегінен 200 қотнашушы хайрия проектларын тұрмышқа ұшыру тәжірибесі білен ұртақлаша. Тотарастан хайрия ішіне берілуші грантлар алу саны бойынша олдыңғылар ретінде бұл ақшалар қоя кете. Бізге нелерін әлі үйренесі бар. Толырақ Дина Хсамединова. Заступился за девочку. Молодец, молодец. Иптешин яклаган хэм энисине булышкан ишин шахар мэрыннан хуплау сүзлэрэ башлангыш сыныфта укушы мэктэб балары игиликлэ ишлэр күнделігін алып бара. Хэр яхшы гамэл ишин бала күнделігіне махсус билгі явыштыра. Для чего? Для того, чтобы с детства выработалась потребность сделать что-то доброе. Игиликлэ ишлэр күнделігі игиликлэ козан проекты қысаларында ойыштырылған программаларның бірсігіне дистелеген проектлар етимлерге, ауруларға, мұхтажларға ярдэмні күзде тұтып ішлене. Сынғы проектларының бірсі в твою пользу фонды тарафынан тұрмышқа ашырла. Яңа туған сабылар ішін мінен мұндай тортмалар жиялар. Ішінде керекли бар әйбірді бар. Жайғы кейімнер, хатта мінен мұндай қышқы кейімнер. Анан сың сауыт саба, ойыншықлар. Әлігі проект ең бірінші ширатта мұқтаж хәм күбауылы ғайлелер ішін шілей. Ғайлелерінің қойғырту мәшітлер қоршындағы фондлар үстінде, Қозандағы ғойлы ғибедет қанасы фонды шумдайлардан. Ахырғы проектлары біз болған едік, қойса массажистлар білен бірләшіп, ясаған едік, балалар, ғариб балалар келіп, хәм шушыларға сеанс, бұшылай массаж болған едік, хәм біз оны давам етерген етлейбіз. Игілікли Қозан ашық форумында бүгін Россияның башқа түбәкләрінде ішлеген хайрия ұйышма вәкілләрі де қатнашады. Добрый город Петербург фонды директоры Дарья Буянова хайрия ішінде волонтерларны жәлеп ету мөһим. Қозан хайрия ұйышмаларын да шуңға шақыра. Мы используем активно. Біз бизнес түрлі өлкелерде ішлеуші ұйышмалар білен қызметтәшілік етебіз. Сұңғы иларда олар корпоратив волонтерлық харакатын өстіре. Шылар арқылы біз мінгілеген кіші ердеміне тояна алабыз. Қозанда ісе илле волонтерлық ұйышмасы ішлей мақсатлары зор. Қозан Россияның ин игілікли шахары бұлырға тиеш. Но мы еще в начале этого пути. Біз социаль волонтерлық ішін өстірерге тиеш неде өлкелерде мұнды ердем керекліген белгілерге бұл ішке қолықны жәлі бітерге қан волонтерларыны бүлекліу системасын ұйлар. Форум қысаларында воркшоп ішлейешек. Оның аша хайрия фондлары уәкілеріне өз проектларын тұрмышқа ашыру мүмкінлігі бар. Дина Хисамудинова, Ильшат Мухаметов, Яңа ғасыр каналы. Бүгінгі мен шундай хабарлар еді. Оңыштар сізге һәм Яңа ғасыр каналында ғана қалыңыз. Ерек қайнарлығы, хислер ташқыны һәм салқын ақыл, алтыннан йылдыз құйыла. Фирдус Тямаев сізні өзінің концертларында күті. 7 декабр Сарапыл, 8-і Әгірже, 10-сы Ижау, 11-і Мажға, 17-сі Самара, 18-і Тольятти. Әнвер Нұрғалиев сізнің шәһәрде. 2 декабр Қоздан, 3-сі Зурқұқмара, 4-сі Әтне Театр, 5-сі Биіктау, 6-сы Болтаж, 10-сы Әтне РТС, 14-ші декабр Қоздан Уникс. Компания «Транстехсервис» 25 лет. Празднуем с размахом. И каждый месяц до конца года дарим небывало выгодные цены на 500 автомобилей из всех марок, представленных в салонах «Транстехсервис». Узнайте подробности на сайте www.dts.ru. Ежедневные покупки. Долгожданные подарки. Оплата общественного транспорта. Скидки более чем у 300 компаний-партнеров. Кэшбэк с каждой покупки и повышенный процент на остаток. Дебетовая карта Акбарс Эволюшн. Заработанные деньги зарабатывают деньги. Деревенское мясо птицы и субпродукты «Васиного Казань». Деревенский бройлер 140 рублей килограмм. Деревенский гусь 250. Деревенская индейка 220. Деревенская утка 180 рублей за килограмм. Знаешь, кто самое красивое? Теперь ты с гиалуроновым кремом Либридерм. Приходи в аквапарк «Ривьера» и получи шанс стать обладателем крутого смартфона. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Путь к вашему новому автомобилю начинается с Нескафе. Покупайте кофе Нескафе в пятерочке, получайте подарки и шанс выиграть автомобиль. Пятерочка выручает! Приходи в аквапарк «Ривьера» и получи шанс стать обладателем крутого смартфона. В клинике «Медел» уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи. В клинике «Медел» уникальное лечение болей в спине и межпозвоночной грыжи.
только 3 дня. Очень низкая цена. Курочка охлажденная всего 76 рублей. Светофор, покупай скорей. Булгар радиусы «Алтын Йылдыз» милли музыкаль премия тантанасы 5-нче тапкыр уздырылачак. 9-нче декабрь көнне пирамида концерттар залында барыгызды күтүп калабыз. Бирге болуңуз. Сәлеметсіз, құрметлі телевизор қараушылар. Эфирді Хаватырыша. Хаватырышына иғнашысы сіздің тіреклеріңіз бойынша желмалы жиһаз жетіштіруші Данил Мастер компаниясы. Тез арада сізге керекті үшінде сыфатлы ош бөлмесі жасап бере. Ош бөлмесінің 3D проектін кетіру һәм жиі беру бушлай. Бартык декабрь айында ғана D-Mobile паролын айтқан шырақта ош бөлмеңізге үстеме 25% ошлама белән заказ бере аласыз. Данил Мастер, Қозан Вастан Юрамы 23-ші йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс Погода сервисы мәгълүматы бойынша, күн-көншығышта бүгілмә болы ұзынақайда бұлытлы һәм қорлы. Температура 2 градус салқын. Түн-көншығышта Түбән Кама Оқтаны Шолабуғыда сурен күн көтере, қор яушақ, температура 3 градус. Түн-көшта Мензеле Эгерше Менделеевскіда шулай қорлы, 2 градус салқын. Түн-көн батышта Орша Кукмара Балташта урны білен қор көтіле, температура 4 градус суық. Күн-көн батышта Бұлғар Бойш Үпреліде қорлы күн болашақ, температура келгенде 5 градус салқын. Өзекте Шестай Нұрлатық Субайда синоптиклар қорылақ дәйті, температура 3 градус суық. Олды өкінерді да қуатыршында өзгерішілер көтілмей. Сіздің үшін тоғын бір файдалы мәхүлмәт. Лотфулин ферма хужалығы яңа елді абынығызға құш, қоз, үрдек, молырт, күркә һәм бройлер иті тәғдім етеді. Деревенское мясо птицы и субпродукты Васинова Казань. Деревенский бройлер 140 рублей килограмм. Деревенский гусь 250. Деревенская индейка 220. Деревенская утка 180 рублей за килограмм. Яңа елға нәрсе бөлек итерге білмесізме? Кукмара сәуде маркасының заман шаға матур ашсу сауыт сабасы хәрбір иде олыштырғысыз бөлек болыр. Кукмара білен өзігізге хам яқынларығызға бәйрем ризықларының ұнытылмаслық тәмін бөлек итерсіз. Яңа елны Кукмара білен қоршылағыз. Кукмара метал сауыт сабазауды Россияда әрітіп көйілған қолын осты алюминий сауыт саба жетіштіруші әйда барышы завод. Береде 4-тен артық 4 товар бар. Ябыштырмай тұрған һәм декоратив қотлаулы сауыт саба. Туризм білен ел үшін керек ерақ. Икмәк пішір үшін сауытлар һәм башқалар. Башқалабыз Қазанда шулай қор күтіле. Температура 2 градустан 4 градусқа қадар салқын. Күн яқтан толғын жел. Атмосфера басымы түркіміш бағанасының 748 мм тәшкіл еді. Қауының шауыштырма шадымалығы юғары 94%. Магнит бұраны күтіле, үзігізіні сақылағыз. Топшыру ақырында сізнің үшін тоғын бір файдалы мәхүлмәт. Бакерова шафаханасы республикадағына түгіл, шулай ұқ бұтын Россиеде затонылған. Береде ел сайын 17 мүнен орты күші сәлеметлігін ұғыда. Шифалы өленнер, ескелкі шақшы климат, тәжірбәлі тобифлар хәм құдақшыл қызметкерлер сізге сәлеметлігізіні ұғытырға ердем етер. Райский уголок, Татарстанский Швейцария. Номера слохнет. Питание чудо, шведский стол. Комфортные переходы. Бацеста и грязи делают чудеса. Бакирова. Наш санаторий.